Азаматтар қазынадан берілер көмекті күтпей, өз арбасын өзі сүйресе, өзіне де мемлекетке де пайдалы болады. Бұл орайда кәсібін нәсіптен тапқан адамдар да аз емес. Шалғайдағы Жаңатаста тұрып, 40-тан аса тұрғынды жұмыспен қамтып отырған кәсіпкер жайлы Ардақ Сапибулла тарқатсын. Алғашында шағын дүкен ашқан кәсіпкер бүгінде наубайханасынан нан пісіріп сатылымға шығаруда. Түрлі тәтті бәліш өнімдерімен тандыр нанды да дайындайды. Мұнда екі ауысым бойынша наубайханашылар жұмыс жасайды. Ондағы мақсат тұрғындардың сұранысын толықтыру. Осы цехта жұмыс істеп жатқанымызға 2 жыл болды. 2 жылдан асты. Бізде екі ауысым бар, түнгісімен және күндізгісімен. Күндізгісімен сатылымға шығаратын түрлі-түрлі тәттілер шығарамыз. Күндісімен де сатылымға шығаратын нандар шығарылатын болады. Жұмысымыз бар, күнделікті күн көріс табысымызға жетіп жатыр. Айлық уақытылы. Наубайханадан бөлек кәсіпкердің сауда дүкені мен дәмханасы да қызмет көрсетуде. Барлығы 40-тан аса тұрғынды жұмыспен қамтыған. Ұдайы ізденіп, тынбай еңбектенген адам өз кәсібін дамытады деген Шынайдар Ералиев. Бүгінде кәсіп ашам дейтін жандарға түрлі ақыл айтып, қаржылық қолдау білдіріп отырған көрінеді. Мына кафе тұр, магазин тұр, халыққа қызмет жасаймыз. Қазір мына COVID деген шамал айналдырып жұмыс баяулау болып тұр. Но бірақ сонда да біз ол азаматтардың айлығын басқасын қысқартып атқан жоқпыз. Қазір 40-тың маңында жұмысшы бар. Айлығымыздың ең алды 220 мың. Ол әртүрлі. Күнделікті төлейміз сосын. Ең төмені кідеті бір 100-тың маңында. Аудан экономикасының дамуына өз үлесін қосқан кәсіпкерлер саны артуда. Бірі мал шаруашылығымен айналысса, енді бірі ет өнімдерін сатып, ішкі рынокты қалыптастыруда. Осылай деген сала маманы 2000 жылы кәсібін бастаған Шынайдар Ералиев түрлі қайырымдылық шараларға тұрақты атсалысып тұратынын айтады. Ералиев Шынайдар және Мұсаева ұлбала деген әпкеміз, бұл кісілер 30 жылдан бері, соңғы 30 жылдан бері өз кәсіптерін домалатуда. Алдағы осы бүгінгі таңда бұлардың өте көп қайырымдылық жасаған шаралары, игі істері көп. Осы үлкен әлеуметтік экономикалық дамуына Сарысуданың үлкен зор үлесін қазір соңғы жылдары қосып келуде. Бұндай ірі кәсіпкерлер саны шамамен 10-ға жуық. Дамыған елдерде халықта мемлекетте бизнеске арқа сүйейді. Нарықтық жүйедегі елімізде осы бағытқа бет бұрып келеді. Ардақ Сапиулла, Ермек Кеншімбек, Жамбыл Ньюс, Сарысу ауданынан.